Қазығұрт ауданында бүгінде балалар мен жасөспірімдерге арналған 4 спорт мектебі бар. Оларда 2000-ден астам бала спорттың 20-ға жуық түрімен айналысады. Қазір ауданда 2 спорт кешені бар болса, жуырда жаңадан 3-сі пайдалануға беріледі. Әрине, спорт кешенде жаттығып жатқандардың бәрі бірдей ел намысын қорғап даңқты спортшы атанбаса да, жүздеген баланың арасынан бір мықтының шығары анық. Ондай дарынды ұл-қыздарды жаттықтырушылар тұрақты түрде ауыл аймақтарды аралап, іздеп табады екен. Мектептерге барып, ауыл-ауыл жерлерге барып, жаңағыдай объявлениелер беріп, сөйтіп негізі шақырамыз. Солардың бәрін шақырып, солардың ішінен іріктеп-іріктеп өзі шығады ғой. 100-ден жүйрік, 1000-ден тұлпар деген сияқты, оның бәріне бірдей сабақ береді, бірдей жаттығу жасатады, бірақ арасынан өзі суырылып, әйтеуір суырылып арасынан шығады таланттар. Вот сол балдармен ерекше жұмыс жасайды жаттықтырушыларымыз, мамандарымыз. Мәселен, Қазығұрт ауданының өткен жылғы спортта жеткен жетістіктерін тізіп айтар болсақ, 2017 жылы жастар елімізде және шетелде өткен жарыстарда 45 алтын, 76 күміс пен 100-ден астам қола жүлдені омырауға таққан. Олардың арасында алдағы олимпиада ойындарына барып, бақ сынауы мүмкін деген спортшылар да жоқ емес. Ержан Жомарттан үміт күтіп отырмыз үлкен, жаңағы әлем чемпионатында 3-ші орын алып келген. Және де қазір бокстан Руслан Шахар деген спортшымыз бар. Екі дүркін Қазақстан чемпионы жасөспірімдер арасында. Міне сол спортшыларымыз алдағы уақытта әлем чемпионатында, олимпиада ойындарында көреміз деген үмітіміз бар сол спортшыларымыздан. Бокстан халықаралық дәрежедегі додаларда топ жарып, олимп шыңын бағындыруға дайындалып жатқан балалар Қазығұрттағы нөмір 2-ші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің түлектері. Бұл мектепте спорттың 5 түрі бар. Оған жақын маңайдағы 9 ауылдың жеткіншектері қатынап, осында күнде жаттығады. Тек бапкерлердің нұсқауын бұлжытпай орындап, ерінбей еңбек еткендердің ғана спортта бағы жанады дейді жаттықтырушылар. Бапкерге де байланысты, және баланың өзінің спортқа деген құлшынысына байланысты. Әрине, келіп еңбек етіп, аянбай еңбек етсе, биік жетістіктердің көрінеді деп ойлаймын. Ол үшін енді тренировкадан қалмай ағайын айтқан істеп, қандай тапсырма берсе, соны тиянақты орындап жүрсе, биік жетістіктердің көрінеді деп ойлаймын өзім. Кез келген спортшы. Волейбол, баскетбол және шахмат спорт түрлерін біріктірген Қазығұрттағы нөмір 1-ші спорт мектебінде бүгінде 460 бала бар. Бұл мектепке маңайдағы 7 ауыл округтің балалары келіп қатысады. Оларға әртүрлі дәрежедегі спорт шебері атанған 16 бапкер өз білгендерін үйретіп, сайыстарға дайындауда. Әсіресе мектепте тәрбиеленіп жатқан қыздар волейболдан елімізде өтіп жатқан жарыстарда тәп-тәуір нәтижелерді көрсетіп келеді. Волейбол мен баскетбол екеуі ұқсас. Ең бірінші ол жағдай жылдамдық, бойды, физиканың аяқ күшін жақсы беріп, естественно, жаңағы мен айтайын кететін, мынау ой саласын қатты күшейтеді. Баскетболды ойлап ойнайсың, волейболды ойнайтын ойындар күшті деп сондай. Үшін екеуі де осы қабілеті осы сол жағынан күшті береді. Физика жағы өте күшті ғой енді. Мысалы айтады, баскетболды осы спорт түрінде ең көп жүгіретін баскетболистер негізі. Жылдамдық өте үлкен. Енді волейболымыз жаңа бір жерде ауысып ауысып отырса, баскетболымыз деген жылдам. Сол үшін айтады, баскетболды қимыл өте күшті. Физика қатты, біз көңіл сол физикаға бірінші көңіл береміз. Ал ауданның аяқ топшылары да бүгінде өзге қарсыластарына осал тұсын көрсетіп отырған жоқ. Нөмірі 4-ші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі 2006 жылы ашылғаннан бері Түркістан облысы бойынша ауданаралық үлкен футболдан 2 дүркін жеңімпаз атанып, бірнеше жылдан бері жүлдегерлер тізімінен түспей келеді. Соңғы кездері аудан аруларының да футболға деген қызығушылығы арта бастаған. Биылдың өзінде спорт мектебінде 4 қыздар командасы құрылды. Миллиондаған жанкүйерлердің көз айымына айналып үлгерген спорт туралы сала мамандарының пікірін тыңдап көрсек. Футбол деген бұл ойынның спорт түрі де, спорттың ойын түрі. Бұл енді ұжымдық ойын болғаннан кейін ол бір балаға, бір ойыншыға байланысты емес. Мына 11 бала ойнаса, сол 11-де бір дәрежеде болу керек. Соның бәрін бір дәрежеге жеткізген уақытта бабында жаңағы ойында психологиялық жағдайынан, жаңағы физикалық жағдайынан, тактикалық жағдайынан, соның бәрі бір жерден 11 шыққан кезде сол кезде жақсы команда шығады.
Кез келген спорт саласының тізгінін нағыз майталман маман ұстаса ғана сол саланың асығы алшысынан түсері анық. Себебі кәсіби маман ғана балаларға не үйрету керектігін және мықты спортшы дайындау үшін қандай жағдай жасалу керектігін жетік біледі. Салауатты өмір салтын ұстанған жандар өз кезегінде қатардағы азаматтарға спортпен айналысып, сергек жүруге кеңес береді. Ерлан Отарбаев, Дастан Әбдиев, ТВК.